أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hurmatli jamoat, aqsaqaldı atalar, aqjaluqtı analar, hurmatli süyüktü Müslüman bawırlarım, jaratqan sizlermen qayta qavuşturup otur. Alhamdulillah. Barşañızdıñ jumalarıñız mübarak bolsın. Basıp kelgen qadamdarımızğa Allah taalam eselep eselep sawaptan jazsın. Elimiz Kazakistan, otanımız, halkımız aman bolsun, tınış bolsun. Elhamdülillah, osu gündürge jetkizgen, osu gündürdü körsetken Allah'a sansız maqtallar bolsun. Süyüktü de ardaqtı paygambarımız Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ga sansız sansız salavatlar bolsun inşallah. Mal jan aman ba? Kaldarınız kalay? Jaqşılar ma? Den sağlıklarınız? Kazak özü mal jan aman ba dep suraydı o. Малдың жанның амандығы әрине өте маңызды. Қазақ біздің бабаларымыз бекерден бекер бұлай сұрамаған ғой. Малың да аман болғаны жөн, жаның да аман болғаны жөн. Малсыз күнкөріс жоқ, балашағын бағу керек, солай ма? Қанша аптадан бері аспан бұлтты, жаңбыр жауып жатыр. Мінекей осы кеше бүгін күннің көзі ашылып көңіл күй көтеріліп, я, кейде енді мына әсіресе бұлтты күндерде көңіл күй онша болар мейді ғой. Бірақ Құдайдың мейірімі ғой ол да. Жаңбыр да керек, дұрыс па? Анау ауылдардың егіншілерге, малшыларға шөптің шыққаны керек. Ол үшін жаңбырдың жауғаны керек. Сондықтан Құдайдың рахметі, Құдайдың мейірімі деп қабылдайық. Аллаға сансыз мақтаулар болсын. Кейде осы жаңбырға да жете алмайтқан өңірлер білесіздер, я, талай мынау біздің жаңағы Маңғыстау облысы, Қызылорда облысы мысалға былтырлар әсіресе қатты қиналған болатын, иә. Бірақ Алланың құдіреті шексіз ғой. Өткенде сол Маңғыстауда имамдар бәрін бас болып, жамағат ұйымдастырып, тасаттық берді, иә. Естеріңізде ме? Екі рәкат намаз оқып көрген шығарсыздар интернеттен шолады. Құдайдың құдіреті қандай, иә? Субханалла. Алладан сұрап еді Алла Тағала. Артығымен үйіп төгіп берді. Демек, Құдай бере ме екен? Сұрасаң, Алла береді. Бір нәрсені сұрайтын болсаң дейді, фәсәлилла дейді пайғамбарымыз сұрам. Алладан сұраңдар дейді та. Бір жәрдем керек болатын болса, фәстаин биллә, Алладан жәрдем сұраңдар дейді. Бұл жалпы өте маңызды мәселе. Кейде осамыз мән бермейміз. Қиналған кезде Алланы емес, дәрігерді есіге алып кетесің да кейде. Қиналған кезде, басың ауырған кезде не істейсің? Бірден дәріні есіңе сүресің. Ай, не ішсем екен мынау? Жоқ, басым айналып тұр, ауырып тұрмын, ауруханаға барам ба, дәрігер шақыртам ба деген сияқты. Бірінші кезекте не істеу керек? Алланы еске алу керек та. Я Алла Тағала, сен ғой шипаңды беретін. Шипаңды бере көрші Алла Тағала. Одан кейін барып әрине дәрігер шақыру болады ма? Я, шақыруға болады, енді ол себеп қой. Оның себебін жасамасаң тағы болмайды ғой. Я, сол ауырған күйіңде отыра берсең, дәрі ішпей, дәрігер көрінбей тағы дұрыс болмайды та ол әрине. Бірақ бірінші кезекте не істеп отырып, пайғамбарға сұрам. Егер бірінші сұрайтын болсаңдар, Алладан сұраңдар. Біз қайда барып сұраймыз? Кімнен сұраймыз баланы? Емшіден сұрап отырмыз бар, дұрыс па? Өкінішке орай қазір осы тек қана біздің Ақтөбеде емес қой, республиканың түкпір-түкпірінде бар, біздің Ақтөбеде де солардың аталары, көкелері жүр ғой, неше түрлі. Жолыңды ашып беретін, баланы туғызып беретін, иә, осы байлықты саған жеткізіп беретін, бизнесіңді ашып беретін, осы неше түрлі Алла хидаят берсін оларға. Алла хидаят берсін, Алла тура жолға салсын оларды. Ошым Алланың емес, шайтанның жолымен жүріп жатыр да. Өкінішке орай шариғаттың ешбір несіне жаңағы шарттарына сәйкес келмейтін амалдар жасап жатыр. Адамдардың бәрін алдап жатыр. Өкінішке орай соған адамдар оп-оңай алданып отқанына кейде ішіне қынжыласың да. Соның тәспісіне шейін, соның тасына шейін пәленбей мың ақшаға сатып алып, соны өкінішке орай бизнесін жасап беріп жатыр да, өкінішке орай. Бала сұрайды барып содан барып. Айналайынау баланы ол адам бере алмайды ғой саған. Бизнес жасап, соның жолын ашып бер деп барады соған, өкінішке орай. Оның өзінің жолдары бар ғой, еңбегін жасасайшы.
Кудайдан сура, Алладан сура, не сурасаң да. Кандай жагдай болмасын, курметті бауырлар, ардақты ағайын, Алладан күшті, Алладан құдірет ешкім жоқ қой, солай ма? Біз бұны білеміз ғой, біліп тұрмай неге істемеске соны? Дейміз де кейде, я, Кудайдан артық, одан күшті, одан құдіретті, одан мейірімді бізге жанашейтін ешкім жоқ жер бетінде. Анаң да сен одан артық мейірімді емес қой. Анамыздан да әкемізден де мейірімді ғой Алла Тағала. Сондықтан да Алла Тағаладан істеуіміз керек, әрқашан да сұрауымыз керек иншалла. Олай болса, Құдайдан сұрауға, Құдайға дұға жасаудан жалықпай қардақты ағайын. Алладан сұрайық. Алла елімізге, отанымызға жар болсын иншалла. Жаңа Қазақстан, жаңа Қазақстан деп атырмыз ғой енді. Мен де бір азамат ретінде, Қазақстанның азаматы ретінде пікірімді арасында айтып қалып отырмын. Мен білесіздер ғой, ашық айта береміз біз. Ода тұрған іштеңі жоқ. Мен де осы елдің азаматымын ғой. Я имам екен, имамға айтуға болмайды деген сөз жоқ шығар, дұрыс па? Я осы елдің қамы үшін ғой барлығы. Жаңа Қазақстан болсын, жаңа Қазақстан болсын жақсы ма? Оны дамыту үшін не керек енді? Оны дамыту үшін қайта-қайта қақсап отырмыз ғой. Қайта-қайта айтып жатырмыз. Оны дамыту үшін ең бірлік керек, еңбек керек, білім керек. Бізге несі керек? Татуласуымыз керек. Бізді арамызды біріктіруіміз керек. Біздің арамызда бірлік болмаса, тірлік болмайды еш уақытта. Және ең бастысы әрбір жұмада айтып жүрмін осы нәрсені. Шариғат, шариғат, дін, ислам керек. Адалдықты исламнан іздеуіміз керек. Мына бала шағамызды осы дінге тәрбиелеуіміз керек. Имандылық өте маңызды мәселе. Елдің елі болу үшін, даму үшін, өркендеу үшін имандылық, дін, руханият деген ол өте маңызды. Ауа, ауа қандай маңызды болса, дін сол сияқты, сол дін соншалықты маңызды. Әрине оны қалай жеткізесің сен дінді, қалай түсінесің, ол да маңызды мәселе. Сондықтан да мына бес уақыт намаз, ораза, зекет, қажылық деген нәрсеге бос қарау болмайды. Және жаңа діннің насихаттайтын қазір бүгін иншалла сол мәселені қозғаймыз. Өте маңызды біздің бес дұшпан абай жеткен кезде. Абай атамызды қазір айтатын боламыз иншалла. Бес дұшпан біздің жалпы адамның жеке тұлға ретінде дұшпаны да сол дініміз не істейді? Өтірік айтпа дейді дініміз. Дініміз өсек айтпа дейді. Дініміз еңбекқор бол дейді, жалқау болма дейді. Біреудің Алла жібін аттама дейді. Я? Мінекей, осының барлығы тәрбие ғой. Яғни мына отанды, мемлекетті кім құрайды? Адам құрайды, дұрыс па? Адам болмаса халық болмаса ол мемлекет бола ма? Болмайды ол. Ал енді ол адам қандай адамдар ол? Сапасы қандай ол адамдардың? Ол қайдан құралады? Ол отбасынан басталады. Солай ма? Отан отбасынан құралады деген сол себебі сол бабаларымыздың. Демек отбасындағы тұлғалар қандай адамдар болу керек? Оны қалай тәрбиелейміз? Не нәрсеге сүйеніп тәрбиелейміз оларды біз? Атеизммен тәрбиелейміз ба? Жоқ әлде басқа бір идеологиямен тәрбиелейміз ба? Жоқ дінсіздікпен тәрбиелейміз ба? Айтыңыздаршы. Бізде бірақ жауап бар. Біз оны қастап келе жатырмыз. Біздің қазақтың дәстүрімен ұштасқан ислам дінімен не істейміз біз оны? Насихаттап тәрбиелеуіміз керек. Біздің бабалардың ұстанған жолы осы ислам жолы. Біз сол балаларымызды үйдегі жұбайымыз бар, өзіміз бар, өзімізден бастап. Неге десең, өзің тәрбиелі болса, өзің тәрбиесіз болсаң, сен тәрбиені қайдан бересің балаңа? Өзің тәрбиелі болуың керек, өзің темекі шекпеуің керек, өзің ішпеуің керек, өзің өсекті айтпауың керек, өзің адал, таза болуың керек, өзің еңбекқор болуың керек. Сонда сенің балаң не істейді? Сенің артыңнан ереді да. Сонда сенің айтқан сөзің балаңа өтімді болады, әсерлі болады балаңа. Жай әшейін өзің былай болсаң, балаңа былай бол деп сен үкім беретін болсаң, оның нәтижесі жақсы болмайды да. Әрине ол да бір шарт нәрсе емес. Кейде Құдай Тағала сенің әкесі пәленбай ішкіш болуы мүмкін, бірақ баласы адал болуы мүмкін. Иә, ондай жағдайда болуы мүмкін, бірақ бұл өзі санаулақ жағдайлар кездеседі да. Айтқым келгені, елдің ел болуы үшін мына руханиятына, мына әркім өзімізге, бала шағымызға қарай қардақтағай. Осы елдің әрбір азаматы егер иманды болса, Құдайынан қорқатын болса, ақыретін ойлайтын болса, білімге құштар болатын болса, еңбекқор болатын болса, шын жанашыр болатын болса, еліне, отанына, тіліне, дініне, мінекей, сонда иншалла біз ел боламыз. Сонда мына елді ешқандай жау ала алмайды бауырлар. Сонда біз сол дәстүрімізді де, қазақшылығымызды, дінімізді бәрін сақтап қалатын боламыз иншалла. Осыны қайта-қайта қадап-қадап асын сызып айтып жатырмыз ардақтаған. Себебі ең маңызды, дәл қазіргі уақытта маңызды, актуалды мәселе болып тұр да бұл. Ардақты Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің мәшһүр хадисінде былай дейді. Бұл хадисті көп уағыздарымыз, дәрістерімізде айтып жүрміз ардақты ағайын. Әлі естерінде болсын. Уа инна фил жасади мудға. Адам баласының денесінде
bir bölük et bar deydi. Bir judruk et bar. Ne var? Et bar. Bir judruk et bar. İza salahat salahal jasadu kulluh ve iza fasadat fasadal jasadu kulluh. Ala vahiyel kalb. Peygamberimiz aytıp jatır, bayanda batır. Adam balasının denesinde bir judruk et bar, bir bölük et bar. Eğer sol bir bölük et sau bolatın bolsa, bükül dene sau boladı. Al eğer ol auru bolatın bolsa, sau bolmasa, bunda bükül dene ne boladı? Auru boladı, sau bolmaydı. Ala vahiyel kalb. Estlerinde bolsın, ol jürek deyip peygamberimiz. Jürekke katlı köngül bölünген, nege deseniz, bükül jaksılıktın da otanı, jamanşılıktın da otanı jinalatın yeri o jürek bağırlar. Jürek bozulsa, Peygamberin hadisin sonu biz angarıp durmuş olay mı? Jürek taza bolatın bolsa, bükül dene taza, taza devadır. Biz İmam Gazali siyakta, mineki, bizden Abay atamızın kara sözünü okuyayım, Subhanallah. Ya, Subhanallah demeske amal jokta, bizden babalarımız sonday, keremet galım, evlilik sizleri boğanda, dana boğan, dana. Ma, sözlerin baygaysında onu. Mına jürek dinenin patçası deyip otur galımlarımız. Jürek dinenin patçası. Patça dürüst bolmasa, patça adal bolmasa, patça adil bolmasa, mına dini, mına askerler kasındağı uazirler, mına halkı baskası dürüst bolama, en mağızdı mesele sodan bastalar. Yani, aytın gelgene, bugünkü Juma uağızımızın tahırıbı, jürektin dertleri, jene abay, ihsan de batırımız o, ihsan, mineki, ihsan degen, nağız ihsanın kökesi osu, İhsan ilimi jalpı. İhsan ilimi. İhsan degen neydi? Her bir isti, ol kulşılık bolsın, kanday amal bolmasın, en körkem türde sipatta jasal. İhsan degen neydi sözlük mağınası olsun. En körkem sipatta. Sürüyorsunuz mu? Jasal. Onun şariğattağı neyse İhsan deydi mağınası neydi? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den soraydı o Cebrail perişte. İhsan degenimiz ne degen kezde? Peygamber neydi cevap beredi? İhsan degenimiz Allah Teala'nın seni körüp turganday. Ya? Sen Allah Teala'nı köre almaysın belkim. Bırak seni Allah Teala körüp tur. Meni Allah Teala baklap tur degen sezinde kulşuluk kılığın deyip peygamberim. İhsan degenimiz osu. Yani osu ilimnen taraydı. İhsan deyin ilim. Tasavvuf deyin. İlmi zühd deyin nemese. Zühd ilimi. Yani nefsi terbiyesi. Erine ol nefsi terbiyesi jürekke tikeli baylansıda. Sen jürekin de sevin gerek. Neşe türlü Jaman kılıklardan, jaman minizlerden, neşe türlü arsızlıklardan, jaman oylardan, ya? Jaman ösek ötürk aybattan, jaman oydan tazartu, osu ihsan ilimine tikeli baylanıstardaktağın. İslam, mısalga namaz, İslam'ın şartları kançaydı? Besevi de. Birincisi kalime şahadı, ikincisi namaz, oraza, zeket, kajlık. Solay mı? İmanın şartları, altau. Allah'a, periştelerine, paygambarlarga, ya, ahiret gününe, tağdırga iman keltir. Osu iman meselesi bul, adamın mına senim, senim meselesine, ya, jürektegi Allah'a degen senim, paygambarga degen senim, Kur'an'a degen senim, periştelerge degen senimde zerttejtin gılım. Sözsüz ba? Bul akida ilimi. Al endi İslam şartlarını aytıp atırmız, İslam degenimiz ne bul? Namaz, oraza, zekitke baynansızdı, ğılım zerttiydin ilim. Ostan şıxadı, fiqh ilimi şıxadı. Ana iman şartlarından akide ilimi şıxadı. Demese, ilmü tevhid deydi oğan. Ekinci bir atı var. Tevhid ilimi. Allah Teala'nın jalğız ekendigin. Allah'dan basqa eşinin suramau kerek jaña aytıp atırmız suaqı. Allah'nın eşqanday ortağı jok. Allah'nın serigi jok. Balantı da beretin Allah, onu alatın da Allah Teala. Aurut da beretin Allah Teala, onu şipan da beretin Allah Teala. Yani, sen barıp jağı yemşiden, pelinbay, tükenbay bar, birdenge den jağı barıp suramaysın barıp. Kudaydan suraysın. Ana yemşige barıp suraytın bolsan, Allah saktasın. Onda kurudun, adastın onda. Yendi, üçüncü mesele ne? İhsan ilimi. Bul nen zerttey degen? İhsan ilimi adamın adamgerçilik kasiyetlerini zerttey. Ne jaman, ne jaksız olsın sarılap tündürüp beret bizlerge. Yendi, paygambar ne aytıp otur? Abay bolındır dep otur. Estlerinde bolsın. Adam balasının jüreğinde bir jüdürk et var. Eğer sol etki abay bolsanlar, sol et, sol mına jüreğinde ayıp atır o yana. Jüreğin sağı bolatın bolsa, onda bükül denen sağı bolat senin de var. Yani meselenin barlığı o jüreğinde baylanıstı deyip durgoy. Sözsüz ba? Jüreğiniz imanğa tolı bolsa, jüreğiniz taqvalıqqa tolı bolatın bolsa, meyrimge tolı bolatın bolsa,
жүрөгүңүз жибиген болса, Алла менен арада байланыш мыкты болатын болса, Алла таң кылды мөмин мусулмандарды. Оларга Куран аяттары окулган кезде олардын жүрөктөрү лөпүлдөйт дейт, лөпүлдөйт кадимги соккан кезде жүрөпүлдөп согат дейт. Неден? Кудайдан коркканынан. Алланын аяты окулган кезде олардын жүрөктөрү лөпүлдөйт. Мынакей жүрөк бул дененин патшасы деген себеби осыдан ардактагай. Жүрөктөн басталат бар маселең барлыгы. Жүрөгүң таза болса, сенин акылың да таза жумуш істейтін болот. Жүрөгүң таза болса, сенин мына колуң да, аягың да, көзүң де, кулагың да бар нерсе дурус жумуш істейтін болот. Көзүң харамга карамайтын болот оңайлыкпен. Жүрөгүң таза болса, жүрөгүң Кудайдан коркатын болса, жүрөгүң кир болатын болса, онда Алла сактасын. Энди караңыздар шу Абай атамызды. Жаңа айтып атырмыз го, дана, философ дейсиз ба, әуле дейсиз ба? Алла Тағалам өз рахметіне бөлесін. Алла разы болсын бабаларымызға. Қайрат 17-ші қара сөзінде. 17-ші қара сөз. Кезінде осы қара сөздер дейді ме, 45 қара сөзді мен жақсы сүйіп оқыдым мектепте. Жақсы оқыдық мектепте, қадың бірақ бар ғой, сол кезде көп нәрсені түсінбеген екенбіз. Қазір қарап отырсаң, субханалла, яғни шариғатқа салып отырмыз, хадиске саласың, аятқа саласың, енді сұмдық та қараңыз. Сондай шариғи білімдерінің терең болғандығын байқайсың. Ана ақида ілімінде кейде отырасың ғой, мына не қандай мағына айтып атыр деп. Қарап отырсаң, ақидан тымықты білген да. Себебі өзінің нормасын біледі, шегін біледі. Түсінесіз ба? Ақида іліміне кәдімгі адам қанығы екендігін осы сөздерінен байқауға болады да. Қайрат, ақыл, жүрек дейді. Үшеуі өнерлерін айтысып, өзара өнерлерін айтысып дейді. Таласып келіп, ғылымға жүгініпті деп бастайды әңгімесін. Бұны естіген шығарсыздар, иә? Ғылымға жүгініпті. Бұл жерде Абай атамыз істеп жатыр, қайрат, ақыл, жүректер сөйлетіп жатыр ғой. Өзара диалог жасап бір-бірімен таластырып жатыр. Бірақ нәтижені қараңыздар, қазір қайдалып келеді қазір. Сонда жүрек жауап берген екен. Үшеуі өзінің қасиеттерін, өзінің ерекшеліктерін айтып жатыр ғой енді. Қайрат былай деп жатыр. Ақыл былай деп жатыр. Мен осындаймын, осындаймын деп. Жүрек не деп жатыр енді? Міне, бүй деп жатыр жүрек, қараңыздар. Мен адамның денесінің патшасымын дейді. Қан менен тарайды. Жан менде мекен қылады. Менсіз тірлік жоқ. Жұмсақ төсекте, жылы үйде тамағы тоқ жатқан кісіге төсексіз кедейдің, тоңып жүрген киімсіздің, тамақсыз аштың күйжайы қандай болып жатыр екен деп ойлатып, жанын ашытып, ұйқысын ашылтып, төсегінде дөңбекшіте тұғын мен дейді. Түсікті батыр ғой, үлкеннен ұят сақтап, кішіге рахым қылдыра тұғын мен, бірақ мені таза сақтай алмайды. Ақырында қор болады. Мен таза болсам, адам баласын алаламаймын дейді. Жүректі, естен шығармаңыздар. Жақсылыққа елжіреп ерей тұғын мен, жаманшылықтан жиреніп тулатып кете тұғын мен. Әділет, нысап, ұят, рахым, мейірбаншылық дей тұғын нәрселердің бәрі менен шығады. Менсіз осылардың көргені күні не? Осы екеуі маған қалай таласады депті, дейді. Қайратпен ақылды айтып жатыр ғой енді, қалай маған таласады мына екеуі деп жатыр ғой. Осыны тыңдап болған ақыл, үшеуің ала болсаң, мен жүректі жақтадым. Құдайшылық сонда. Қалпыңды таза сақта, Құдай Тағала қалпыңа әрдайым қарайды деп, кітаптың айтқаны осы депті, дейді. Яғни ақылды кім таңдаған? Жүрек таңдаған ғой. Қалай тәнті болмайсың енді Абай атамызға? Яғни қарап тұрсаң, мына жүректің бәрін істеп тастады, талдап тастады ғой. Жүректің сипатын керемет не істеді біздерге жеткізіп берді. Демек, жүрек не істейді деген? Елжірей деген. Жүрек мейірімге толы, уайымдай деген жүрек деген. Түсінесіз ба? Жүрек бірақ дейді, мені көбісін істемейді, таза сақтай алмайды дейді. Сөйтетті ақырында қор болады деп отыр. Жүрегін таза сақтай алмадым, не болады деп отыр, төбінде қор болады деп отыр. Енді, сол Абай атамызды қараңыздар. Адам болам десеңіз, оған қайғы жесеңіз, өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер, мал шашпақ, бес нәрсе. Бес дұшпаның білсеңіз деген өлеңін жаттабаған шығарсыз. Талай жаттадық қой кезінде, оқушы кезде, я, білеміз осыны. Бірақ бұның астарына үңіліп қарайтын болсаң, субханалла, үлкен мәселе жатыр да.
Дәл қазіргі біз ал басқа мемлекет қоясылайықшы ол жақты. Өз еліміз ойлайықшы. Өз қоғамымыз ойлайықшы, мына қоғам қандай болып жатыр қазір? Неге бұзылып жатыр қоғам? Кеше мысалға енді көріп жатсыздар ғой, жасыратын ешкімнен жасырамайсыздар ғой көп. Неден шығып жатыр? Instagram, TikTok деген тарап жатыр. Неше түрлі арсыздықтарды көріп жатсыздар, иә? Аузына келгенін айтып жатыр. Біздің жастарымыз айтып жатыр. Кейбір мектептен шығып жатыр неше түрлі қолдарын тырнақ Басында шашын бояп алған, ерін бояп алған, субханалла, не деген масқара мынау? Қарап отырсаң, қарап отырсаң. Кейде таң қаласың. Ақылға сыймайды кейде. Неге соларға біз рұқсат береміз да? Емін-еркін талтаңдап жүреді мысалға. Неге? Сонда біз елімізді ойлап атсақ, келешегімізді ойлайтын болсақ, неге бұндайға мүмкіндік береміз деген кейде ішіне бір ашынасың да кейде. Неге? Ел болам деп жатырмыз, ия, дұрыс па? Дамимыз деп жатырмыз, жастарымыз білімді болсын, еңбекқор болсын, дәстүрімізді сақтайық, дінімізді сақтайық, ар намысымызды сақтайық дейміз да, бірақ кейде сондай бір арсыздықтарға кейде көз жұмған кезде кішкене жүрегің ауырып кетеді да. Айтайын дегенім, әлхамдулилла. Қазақта сөзді айтып жатырмын ғой жиі-жиі. Бір адамға 40 рет жаман-жаман жынды-жынды дей берсең жынды болады деп. Әрине жақсылықты көп айтайық, бірақ проблеманы тоже айтуымыз керек бар нәрсені. Проблеманы көз жұмып жағы ойбай мен дым көрмедім деп жүре берсең, ол проблема өзімен шешіліп кетпейді ол нәрсе. Оны шешуіміз керек, айналысуымыз керек. А ол үшін жаңа айттым, әр қайсымыз үйдегі бала еге болайық. Бала қалай ойнап жатыр, кіммен дос болып жатыр? Ана қолында телефонда не көріп отыр ол? Не бір бәлені көріп отыр ма? Ана еше зинаны аш жақты көріп отыр ма, жоқ па? Балаңызға қараңыз, еге болыңыз ол балаңызға сіз. Ол сіздің балаңыз болмай қалады, егер сіз оған еге болмасаңыз да. Одан да басқа шыртып атқан мәселелер көп қой. Соның бірі бес дұшпан, біздің дұшпанымыз. Абай атамыз осыны кәдімгі келмет жырлап кеткен да. Енді осыны біз не істеп көрейік, біздің дінімізбен салыстырып, дінімізбен түсіндіріп көрейік. Шариғат не дейді? Бірінші өсек мәселесі. Қазақ керемет айтқан ғой. Қылыш тәнді жаралайды дейді, өсек жанды жаралайды дейді. Өсек деген жаман нәрсе екенін білесіз. Өсек не ол? Сөз тасу ғой. Түсінесіз ба? Өсек ол сөз тасу. Өсек туыстар мен жақын адамдардың ғана емес, тек қана бүкіл қоғамның бірлігіне сызат түсіріп, не істеп жатыр? Қоғамның ортасының кәдімгі бытшын шығарып жатқан өсек дейтін жаман бір қасиет бар да. Өздеріңіз біліп отырсыздар, бәріңіз Facebook қолданамыз, иә, YouTube қараймыз, Instagram қараймыз, TikTok деген нәрсе шықты қазір, тағы да бірдеңелер шығып кеткен, біз әлі естіген жоқпыз, бірақ жастар соны біліп отыр барлығы. Ашсаң болды өсек. Солай ма? Өсектен көз алмайсың да. Бірақ бұл жақсылық бардақтай ма, жақсылық емес. Бұл бізді құртады, бізді құрдым қалып барады. Өсек бұл шариғатымызда харам нәрсе. Сөз тасу харам нәрсе. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің сахи хадисінде «Ла ядхулул жанната наммам» Өсекшілер жәннатқа кірмейді деп атырамыз. Бірден жағы өсектен сақтану басқа деген жоқ пайғамбарымыз. Бірден жәннатқа кірмейді деп жатыр да бұл. Әрине, жәннатқа иман келтірген пенделер үшін бұл қызық бұл. Және қорқу мүмкін солар, жәннатқа кіре алмай қалам ғой деп ше. Бірақ иман келтірмеген, Құдайға сенімі жоқ адамдарға бұның ешқандай хадис пайдасы жоқ. Оған әсер етпейді, қызық емес ол үшін. Бірақ ахиреттен үміті бар, Құдайға сенген мына біздер үшін бар ғой, құрметті жамағат, бауырлар. «Ла ядхулул жанната наммам» өсекшілер жәннатқа кірмейді деген сөз бұл өте қорқынышты сөз, ауыр сөз бұл, ауыр сөз. Сондықтан не істеу керек? Өсектен тыйылуымыз керек. Басқа бір хадисінде «Иннахума юаззабани, вама юаззабани фи кабир, бәла иннаху кабир, амма ахадухума факана ямши бин намима, ва амма ал-ахар факана ла йастатиру мин баулихи» дейді. Расында бір күні пайғамбарымыз салам бір қабірдің жанынан өтіп баратып былай деп айтқан екен. Расында бұлар үлкен күнә жасағандар үшін азаптап жатқан жоқ дейді. Қабірдің жанынан өтіп бара жатыр да, екі қабір, екі мәйіт жатқан болу керек. Мына кісілер дейді бір ауыр бір үлкен бір күнә жасап азаптанып жатқан жоқ дейді. Қандай күнә үшін азапталып жатыр? Бұлардың күнәлері бірақ ауыр дегенмен дейді пайғамбарымыз. Оның бірі өсек тасыған болса дейді, екіншісі өзінің дәретіне сақтанбаған адам дейді. Қараңызшы. Қазір қоғамда өсек айту бір мода сияқты болып кетті қазір. Өсек айтпаса тұра алмайды қазір. Алла сақтасын.
Пайгамбарым не деп атыр? Мына екі қабірдің жатқан мәйіт бар емес пе екеуі? Үлкен күнә істеп азапталып атқан жоқ. Яғни азапталып атқандығын пайгамбар баяндап атыр. Бірақ оның себебі не деген кезде, бірі өсекші екіншісіне, мына зәріне, дәретіне, кіші дәретіне, үлкен дәретіне дұрыс қарамаған адам деп атыр, түсінесіз бе? Соттан дәрет алған кезде мына біздің дәретімізге өте мұқият қарауымыз керек. Қалай тазалап атсың сен, сол тазалыққа өте қатты мән беру керек. Бұл әзілдейтін, ойнайтын, жай қарайтын мәселе емес ардақты ағайын. Демек, өсекші бар ғой, өсекші, Алла сақтасын. Пайғамбарымыз баяндаған мінекей, Сахих Бухариде келген хадис. Сахих хадис. Қабірде азапталып атыр. Не үшін? Өсек айтқандығы үшін. Құдай өз бетін арғысын. Екінші душман не еді? Екінші душман? Өтірік, екіншісі. Өтіріктің құйрығы бір тұтам. Өтірік айтушы өтірікшінің сөзі құнсыз. Оның сөзі тыңдалмайды. Өтірік айту исламда харам нәрсе. Пайғамбарымыз өтірік айтуға ерекше айтқанда, шынайы мұсылман өтірік айта алмайды. Оның өтірік айтуы мүмкін емес дейді пайғамбарымыз. Өтірік айту бұл дінімізде не екен бауырлар? Үлкен күнә екен. Сол себептен Аллаһу субханаһу ва тааля не істейді? Бисмиллаһир рахманир рахим. Я айюхаллазина аману иттақуллаһа ва куну маас-садиқин. Құдайдан қорқыңдар және шыншылдармен бірге болыңдар. Өтірікшілерге жоламаңдар. Шыншылдармен бірге болыңдар. Өздеріңде шынайы болыңдар, адал болыңдар, шыншыл болыңдар. Өтірікке жоламаңдар. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өзінің мәшһүр хадисінде атақты бәріңіз естіп жүрсіз, уағыздарда талай YouTube-тан басқадан естіп жүрсіздер, иә? Пайғамбарымыз айтады: "Айтул мунафиқи саласун". Мунафықтың 200-дінің сипаты үшеу дейді. Үш түрлі сипаты бар екен. Кімнің? 200-ді мунафықтың. Мунафық деген кім еді? Тілмен иман келтірдім деп айтатын, бірақ жүрекпен иман келтірмейтіндер. Алла сақтасын, Алла сақтасын. Бұл тіпті керек болса, өзінің кәпір екендігін ашық айтатын кәпірден де жаман нәрсе да. Енді қараңызшы, сол сипаттардың, сол мұнафықтың бойында бар сипат, қараңыз, хадисті қараңыздар. Иза хаддаса кәзаба, ва иза ваада ахлафа, ва иза тумина хаана. Егер ол сөйлейтін болса, өтірік айтады дейді. Біріншісі, екіншісі, уәде берсе уәдесіне тұрмайды. Үшіншісі, аманатқа қиянат жасайды. Үш ерекшелік. Соның біріншісі екен, сөйлейтін болса айтатын болса өтірік айтады. Айтқан сөзің бәрі өтірік. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям басқа бір хадисінде бір адам дейді, өтірік айта, Құдай тағаланың құзырында өтірікші кәззап деп жазылады дейді да басқа хадисінде. Алла сақтасын, Құдайдың құзырында сіз не істейсіз? Өтірікші деген атаққа ие боласыз. Қандай жаман нәрсе. Екінші дұшпанымыз не екен, құрметті бауырлар? Өтірік айту біздің дұшпанымыз. Бауыржан Момышұлы батыр бабамыз өтіріктің балын жалап тірі жүргенше шындықтың уын ішіп өлген артық дейді. Қандай керемет сөз айтқан, иә? Қандай керемет сөз айтқан? Иә, оданша өмір сүріп уын ішіп өлген артық деп тұр ғой осы. Бабамыздың қандай шыншыл адал екендігін естейміз осы сөзден байқауымызға болады. Үшінші дұшпан не ол? Өсек болды, өтірік болды. Үшіншісі мақтаншақтық. Бұл дерт бар ма біздің қоғамда? Бар. Үлкен проблемалардың бірі осы. Біреу байлығымен мақтанып жатыр. Үйімен мақтанады, машинасымен мақтанады, атағымен мақтанады. Біреуде тіпті байлық та жоқ, дымы да жоқ, бірақ сонда да мақтанады да. Бұндай проблема біздің қоғамда бар ма? Бар, өкінішке орай. Лұқман сүресінің 18-ші аятында Лұқман Хаким өзінің ұлына айтқан насихаты. Кешегі марқұм Алла рахымына, панасына бөлесін, мейіріміне бөлесін. Бауыржан бауырымның ең соңғы WhatsApp-тан жіберген аятын айтып едім ғой өткен жұмада, я қателеспесем. Осы аят Лұқман сүресінің 18-ші аятында. Бауыржан бауырым, Алла разы болсын, ең соңғы деміне шейін Алланың аяттарын насихат қылып кетті да. Субханалла. Хадистер жіберіп тұратын еді, аяттар жіберіп, ерінбейді. Топ ашып қояды. Арабша топ бар, түрікше не бар, қазақша бар. Сөйтеді сол топтарға мынаған арабша, мынаған түрікше, мынаған қазақша, иә, не істеп отырады? Үзбей, қанша жылдан бері келе жатыр ғой, үзбей жіберіп келген да. Сонда мына аят келіп тұр да біздерге.
وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ. Ешкімге мұрынлы шүйірме, жер бетінде кердің деп жүрме, шүбәсіз Алла кеуде керіп, мен сіген мақтаншақтардың ешбірін жақсы көрмейді. Біттің ғой сен, біттің сен. Алла сені жақсы көрмесе, сен нең қалады сен? Алла сені сүймегеннен кейін. Бірақ адамдарға не жағады? Адамдар жақсы көрсе болды ол үшін. Бастық жақсы көрсін оны. Адамдар жақсы көрсін. Оо, молодец. Сен мықтысың. Сен жомартсың. Сен пәленшесің, сен түгеншесің деген кезде ол не істейді? Соған рахаттанады, ләззат алады да, бірақ ол тозаққа кетіп отқандығын білмейді ол. Алла Тағаланың қаһарына ұшырап отқандығын білмейді ол пенде, өкінішке орай. Енді қараңызшы, абай атамыз. Тағы да абай атамыз осы жерден шыға келіп отыр да. Біреуді демесін демейді дейді. Десін дейді. Десін анау маған, осындай деп айтсын. Бай десін, батыр десін, қу десін, пысық десін, әрдайым не түрлі болса да айтыр десін деп азаптан жүреді дейді да. Мұндай мақтаншақтарды ақын тағы не істейді? Үш түрге бөлген екен. Үш түрге бөлген екен. Біріншісі, жатқан мақтанарлық мақтанды іздейді. Ол надан, надан да болса, бірақ адам дейді. Екіншісі, өз елінің ішінде мақтанарлық мақтанды іздейді дейді. Өз елінің ішінде. Оның надандығы толық, адамдығы толық емес дейді. Үшіншісі, өз үйіне келіп айтпаса, я ауылына ғана келіп айтпаса, өзге кісі қостамайтын мақтанды іздейді дейді. Енді мынау өз мақтаншақтың шектен шыққан адам ғой енді. Ол наданның наданы һәм өзі адам емес дейді ол. Кейде мына имамдар қатты айтып атыр, имамдар тозақ айтып атыр деп мына әсіресе жаназада кейде айтып қаламыз ғой енді өлімді ақиқат қой енді. Сонда қазір шығып атыр ғой неше тұрғандар. Осы имамдар өлімнен басқа түк білмейді. Осы қатты айтады осы имамдар деген сияқты. Мінекей. Қаттың көкесі саған мен абай айтамыз. Тіліп-тіліп айтып атыр ғой, қарасаңшы. Жаңа Бауыржан Момышұлының сөзін қарасаңшы, тіліп-тіліп айтып атыр. Ушы өлген артық деп атыр да қараңыз. Түсінетін адам бар, түсінбейтін адам бар да. Ақиқат бірақ ақиқат. Ақиқат ашты болуы мүмкін, бірақ пайдалы. Дәрі сияқты ғой дәрі. Дәрі ашты болады, бірақ пайдалы болады да Алланың қалауымен. Солай ма? Кейбір нәрсе ашты болуы мүмкін, бірақ оның шипасы болуы мүмкін. Демек, абай атамыз не істеп жатыр тағы да біздерге осы жерде керемет сипаттап беріп жатыр. Мақтаншақтық бұл Құдай сақтасын, бұл тәкаппарлық қой. Алла Тағала тәкаппарды жақсы көрмейді. Мақтаншақты жақсы көрмейді. Мақтан қай кезде мақтанасың? Иә? Құдайдың алдында сен құлшылығыңмен, я өзіңмен өзің мақтансайшы. Я Алла Тағала, не дейді Алла Тағала? Жақсылықта жарысыңдар дейді. Жаманшылықта жарыспаңдар, бір-біріңе жәрдем бермеңдер дейді. Яғни сен жарыс. Өзің сол неде мен осыны істеп жатырмын Алла ризалығы үшін, я? Бірақ оны сен басқа айтпа, біреуге айтпа. Алла Тағалаға мақтанш, айтшы Алла Тағала бар. Алла Тағала сені не істейді? Көріп тұр ғой сенің жүрегіңде ниетің сенің. Бірақ басқаға айтудың сен қажеті жоқ. Айттың ба, кеттің бәрі. Оның сауабының бәрін не істейді? Жуып шайып кет, ұшып кетеді аспанға. Төртінші душман. Еріншектік, жалқаулық төртіншісі. Бар ма проблема? Бар. Еріншектік ең үлкен кесел болып тұр ғой қазір. Бүгінге орай. Еріншек жалқау не істейді? Жалқаудың ертеңі бітпейді, ертең. Сөйтіп жақсы 60-қа келіп қалғанын қалай өтіп кеткен білмей қалады да. Имеке, дұрыс айтасың ғой енді, өте жақсы насихатың, енді керемет айтып атсың, бірақ енді қайтеміз, мына тіршілік. Уақыт жоқ, бала шаға насырау керек, өзің көріп тұрсың ғой, заман деген осындай. Бәрі жетпейді, былай тартсаң, былай жетпейді. Үйіміз жоқ, киіміз жоқ. Не істейміз енді? Біраз енді Құдай өзі мейірімді ғой енді. Уақыт келген кезде оқимыз ғой. Айтады ма осылай? Айтады. Бірақ өкінішке орай, бұл шайтанның азғыруы, шайтанның арбауы да өкінішке орай. Сіздің 60-қа келу былай тұрсын кешегі көрдіңіздер ғой, я? Түйедей құрдас 40 жасқа толмай да кетті кешегі бауырымыз. Өлім жасқа қарамайды бауырлар. Өлім жасқа қарамайды. Әзірейіл періште кез келген уақытта, кез келген сәтте келіп қалуы мүмкін де. Ассаламу алейкум. Нұрлыбек бауырым, уақытың жетті, Құдайдың бұйрығы келді, алдабай кеттік. Бисмилла. Ешкім тоқтатамайды оны сен. Демек сол сәт келмей тұрғанша не істеу керек? Мына бәлелерден, мына жалқаулықтан, мына өсектен, мына ғайбаттан, мына өтіріктен басқаны арылуымыз керек. Ақыретке дайындалайық, құрмет жамағат. Ақыретке әрдайым дайын болайық. Уақыт кез келген уақытта бітіп қалуы мүмкін. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің мәшһүр дұғасында Аллаһумма инни аузу бика миннал аджзи вал касал деп дұға жасаған екен.
Ва Алла Тағала, расында мен өзіңі әлсіздіктен, және жалқаулықтан сыйынамын деп дұға жасаған екен. Пайғамбардың өзі не істеп атыр? Жалқаулықтан және әлсіздіктен сыйынып жатыр. Ғалымдарымыз бұл хадистегі әлсіздік сөзін сөзді қандай да бір атқаруға шамасы болмағандықтан істемеу деп түсінген болса, яғни әлсіз адам істейін десе күш-қуаты жоқ та, мысалы сөзсіз әлсіз, оған күш жетпей тұр, бірақ істегісі келіп тұр. Бірақ әлсіз, денсаулығы жоқ, басқа жоқ деген сияқты. Ал жалқаулық дегеннің мағынасы қандай да бір істі істеуге шамасы бола тұра істемеу дейді та. Түсінесіз бе? Шамаң бар сенің, денің сау сенің, бірақ сенің жалқаулығың сен соған не істемей тұр, жібермей тұр да. Екеуі екі басқа нәрсе. Бірақ әрине әлсіздік ол оның да неше түрлі тармақтары бар да. Пайғамбарымыз алсам не қыл деген? Әлсіз мұсылманнан қуатты мұсылманнан артық дейді. Иманына да байланысты және мына физикалық тұрғыдан да не істеу керек мұсылман? Қуатты болу керек, айбатты болу керек. Бұл шариғатымызда өте маңызды мәселе. Абай атамыз тағы да әрбір жалқау дейді қараңыздар. Жалқаудың қандай жаман жағы қасиеттерін қараңызшы. Қалай басқа адамның несіне әсер ететіндігін байқаңыз. Әрбір жалқау кісі дейді қорқақ дейді. Қайратсыз тартады дейді. Қайратсыз болады яғни. Әрбір қайратсыз қорқақ мақтаншақ келеді. Әрбір мақтаншақ қорқақ ақылсыз надан келеді. Әрбір ақылсыз надан арсыз келеді. Әрбір арсыз жалқаудан сұрамсақ, өзі тойымсыз, өнерсіз, ешкімге достығы жоқ жандар шығады деген екен да. Бұның бәрін қайдан шығарып отыр Абай атамыз, айтыңызшы, қайдан шығарып отыр? Мен ойымша бұл кісі аспаннан салбырап бір уақыт келіп отқан жоқ шығар. Құран оқыған ғой бұл кісі. Пайғамбардың өмірін оқыған, хадистерді оқыған ғой, содан шығарып отыр да мынаның бәрі. Құдайдың құдіреті. Я мынандай түсінік, мына дұрыс түсінік, бұл ислами түсінікке, исламға сай, шариғатқа сай, сай түсінікті айтып отыр да біздерге. Адам болам десең, мінекей мына-мынаны істе, хайуан болам десең, өзің біл онда, міне, білгеніңді істе дегенде айтып отыр да Абай атамыз. Бесінші, мал шашпақ. Бұл не деген сөз? Ысырапшылдық деген сөз. Бұл проблема бар ма біздің қоғамда өкінішке орай жетіп артылып жатыр. Алла субханаһу ва тааля, бисмиллахир рахманир рахим, ва кулу ва шрабу ва ла тусрифу, иннаху ла юхиббул мусрифин. Жеңдер, ішіңдер, бірақ несеңдер ысырап етпеңдер. Себебі Алла тағала ысырап етушілерді, шашатын, төгетіндерді жақсы көрмейді, Алла тағала айтып отыр, жеңдер деп айтты. Бердім ғой сендерге, бірақ не істемеңдер? Шашпаңдар, төкпеңдер, есеппен, иә? Ысырап қылмай, шашпай, төкпей, қалай болса солай жұмсамаңдар. Есептеп же, үнемдеп же. Арылып баратса берін мұқтажға. Ысырап қыл төге берме. Енді ысырап қорлықтың тағы бір түрі бар екен Құран-ы Кәрімде. Әт-тәбзир деп аталады. Ысырап қорлықтың тиісті болған дүниеден артығын жұмсау болатын болса, яғни ысырап қорлық деген не деген сөз? Тиісті дүниеден артығын шашып жұмсау болатын болса, тәбзир деген рұқсат етілмеген дүниенің нәрсені малды сарып ету дейді да, ғалымдарымыз. Рұқсат етілмеген, яғни харам болған дүниелерге ақшаны жұмсау ғой. Тәбзир деген сөзсіз ба? Бисмиллахир рахманир рахим. Иннал мубазирина кану ихвана шайатини ва кана шайтану ли раббихи кафура. Алла сақтасын, субханалла. Алла субхана ва тааля ысырап қорларды бар ғой, шайтан, шайтанның досы деп атыр да. Сөзсіз, орынсыз мал сарып қылғандар дейді, шайтанға бауыр олар дейді. Ихван, шайтанның бауырлары олар. Ал шайтан болса, Раббысына тым күпірлік етуші дейді. Кәпір болған шайтан ғой енді. Мінекей. Демек, арақ сияқты құмар, зина, қорлық сынды күнәлі істерге осы не болады? Осы тәбзир деген мәселе соған жатады. Яғни, Алла сақтасын, күнә, харам нәрселерге ақшаңды жұмсайтын болсаң, ол да ысырап, екі есе сен істейсің, бірінші харам істегендігі үшін күнәға батасың, екінші ақшаңды соған шашқандығы үшін, бос нәрсеге шашқандығың үшін тағы да күнәға не істейсің, батасың. Абай атамыздың сөзімен аяқтаймын. Өте маңызды сөз. Енді біліңіздер, ей перзенттер, біліп қойыңыздар, ей перзенттер, Құдай тағаланың жолы деген, Алла тағаланың өзіндей нихаятсыз, яғни шексіз, өлшеусіз болады. Оның нихаятына ешкім жетпейді, бірақ сол жолда жүруді өзіне шарт қылып, кім қадам басатын болса, ол таза мұсылман, толық адам делінеді деген екен да. Яғни Алланың жолында жүретін болсаң, Құранның жолымен жүрсең, діннің жолымен жүрсең, пайғамбардың сүннетін қолынан келген ұстансаң, Құдайдың харам еткендерін сақтансаң, жалғыз Аллаға ғана сыйынсаң,
маңдайың сәжірде болса, уақыты келгенде зекетің берсең, қажылыңа барсаң, жаңағы оразаң ұстасаң, Алла Тағаланың жолында жүретін болсаң, нағыз толық адам, нағыз бақты адам, Құдайдың разы болған пендесі кім екен? Мінекей сол. Демек, бұл бес қана дұшпан. Абай атамыздың айтып кеткен ең маңызды біздің қоғамдағы проблема болып жатқан бес жаман қасиет. Осыны жояйық, қолдан келгенше тоқтатайық, осыдан арылайық, бала шағамызға, немерелерімізге осыны насихат қылайық, түсіндірейік иншалла. Аллаһу субхана ва тааля отанымызға, ел жерімізге, халқымызға тыныштықты нәсіп етсін. Осы бір тыныштығымыздан Алла тағала айырмасын. Иншалла. Енді барлығы өзімізге байланысты ғой, ардақты ағайын. Бізден талап болсын, бірақ бізден еңбекте болсын. Өзімізде адал болайық, өзімізде дұрыс болайық, сөзіміз дұрыс болсын, ісіміз дұрыс болсын. Құр сөзбен іс бітпейді. Өзіміз егер де шынымен де осы еліміз сүзелсін, отанымыз сүзелсін, жаңа Қазақстанды құрайық, мықты болайық дейтін болсақ, мына сіздерден, біздерден басталады әңгіменің барлығы. Өзіміз осы елге шын жанаша ашитын болсақ, онда сол жанашырлығымызды іспен көрсетейік. Іспен көрсетейік, бірлігімізбен көрсетейік, татулығымызбен соны дәлелдейік, құрметті ағай. Иншалла сонда біздің еліміз, отанымыз жақсы болады, тыныш болады. Нағыз дамыған, өркендеген ел боламыз иншалла. Ел аман, жұртымыз тыныш болсын, бүгінгі жұмаларыңыз қабыл болсын.